Кіріспе сабақтың басында уәде еткеніміздей, бүгін біз сенімен аниматорға пайдалы 7 маңызды кеңеспен бөлісетін боламыз. Бұл кеңестер сенің кәсіби аниматор болу жорығыңда саған өте жақсы көмекші болады. Оларды ұтымды пайдаланудың арқасында сен өз бойыңа мықты аниматорға қажетті барлық қабілет қасиеттерді жинай аласың. Ассалаумағалейкум құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Атақты режиссер Стэнли Кубриктің айтуы бойынша, бақылау қазіргі таңда жоғалып бара жатқан құнды өнер болып табылады. Көптеген жақсы керемет идеялар дәл осы айналаны бақылаудың нәтижесінде туады. Қарапайым мысал, саған қарияның анимациясын жасау керек. Қолыңа скетчбугыңды ал да далаға шық. Өзіңе кездескен барлық қарияларды зерттеп бақыла. Олардың жүріс-тұрысы, киім киісі, көңіл күйлері, сөйлеген сөздері, эмоциялары және әдеттерін жақсылап тұрып зертте. Бақылау барысында өзіңе қызықты не ерекше болып көрінген тұстарын міндетті түрде сызып не жазып қой. Мұның барлығын сен ертең өзіңнің анимацияңда қолданасың. Бақылау сенің анимацияңды барынша шынайы әрі бай болып шығуына үлкен септігін тигізеді. Білмеудің ешқандай айыбы жоқ. Керісінше сұраудың арқасында сен өзіңнің мақсатыңа тезірек жетесің. Әрине, өз бетіңше ізденген жақсы, дегенмен кейде бір сұрақтың жауабын табам деп, адам ұзақ жүріп қалуы мүмкін. Ал білетін маманнан немесе әріптесіңнен сұрасаң, ол саған мәселенің түйінін азғантай ғана уақыттың ішінде шешіп береді, тіпті өзінің тәжірибесімен де бөлісуі мүмкін. Сондықтан есіңде болсын, сұрау, білім талап ету еш уақытта ұят немесе кемшілік болып есептелмеген. Керісінше ізденген сұраған адам өседі. Сондықтан білмеген затыңды білетін адамнан сұраудан ешқашан ұялма. Көшіру үйренудің ең жақсы жолы. Бар дүниені дұрыстап көшіру де өте үлкен өнерге жатады. Сондықтан өзіңе ұнаған анимацияны зерттеп, қарап, тіпті керек болса әрбір кадрына дейін тоқтатып көр. Кейін осының барлығын өз қолыңмен жасап көруге тырыс. Әр көшірген сайын сенде уақыт пен кеңістікті сезіну, созылыңқы кадрлар, ритм, дұрыс позаға қою туралы жақсы түсініктер қалыптасады. Ең бастысы, біреудің жұмысын өзімнің жұмысым деп жарияламасаң болды, ал үйрену үшін көшірудің ешқандай айыбы жоқ. Төртінші маңызды кеңес, қателесуден қорықпау. Егер қателесіп жатсаң, одан сабақ ал. Кейбір аниматорлар қалыптасып қалған ережелермен ғана жүріп үйренген. Әрине, ереже сақтаған дұрыс, бірақ өзіңді жан-жақтан неше түрлі ережелермен қатты шамадан тыс шектемеген жөн. Қателесуден қорқу сенің ойыңды және қиялыңды өте қатты шектейді. Соның нәтижесінде сенің жасаған жұмысың соңында көңіліңнен шықпай қалуы мүмкін. Есіңде болсын, қателесу анимация жасаудың ажырамас бір бөлігі. Себебі қателесіп, сол қателікті дұрыстаудың арқасында ғана сенің анимацияң жақсарады. Кейбір үйренуші аниматорлар доп, маятник сияқты анимацияның ең басында үйренетін негізгі сабақтарды жеңілсініп, менсінбей, ауыр сабақтарға тезірек ауысқысы келеді. Ал негізгі затты игермеген аниматор күрделі сабаққа келген кезде шаршайды, шалдығады, соның нәтижесінде сабақты тастап кетеді. Осылайша үйрену процесі баяулайды, ұзаққа созыла береді, ал қайта-қайта үзіле берген сабақ ертеңгі күні аниматордың санасына дұрыс қонбайды. Бір отырғанда 4-5 сабақты игерем деп, ақыр соңында шатасып, түсінбей, шаршап, оны 1-2 аптаға тастағаннан гөрі, аз-аздан, бірақ тұрақты түрде үйренгеннің пайдасы әлде қайда көбірек. Себебі тұрақтылық өте үлкен күш. Кәсіби дамуыңа қаражат аяма. Өзіңе, өз біліміңе құйған қаражат ертелі-кеш саған өзінің жақсы пайдасын алып келеді. Сенің құның қолыңнан келетін өнеріңе және қабілеттеріңе тікелей байланысты. Сондықтан сенің қабілеттеріңді дамытатын, кәсіби маман болу жолында саған жақсы үлес қосатын барлық білім мен тәжірибеге қаражатты мүмкіндігінше аямаған дұрыс. Әрине, қандай да бір курсты сатып алмас бұрын, бірінші оның саған пайдасы
бар және берері мол екеніне жақсылап көзіңді жеткіз. Себебі қазіргі таңда сырты бүтін, іші түтін курстар өте көп. Егер сауатты, әдемі, көңілден шығатын керемет анимацияларды жасағым келеді десең, ең алдымен Disneyдің 12 қағидасын игер. Кез келген өзіңе ұнайтын анимацияны алып зерттеп көр, барлығы осы 12 қағиданың негізінде жасалған. Мыжылу мен созылу, доғалдар, тартымдылық, уақыт пен кеңістікті дұрыс сезіну сияқты қағидалар сенің болашақ анимацияңның тартымды, жұмсақ, әсерлі, шынайы болып шығуына үлкен септігін тигізеді. Сонымен, құрметті достар, бүгін біз сендермен аниматордың болашағына пайдалы 7 маңызды кеңеспен бөлістік. Осымен біздің кіріспе сабақтарымыз тәмам. Барлық осы жердегі біздің өткен видеоларымыз сендерді анимация өнерімен жалпы таныстырады. Әрі қарай оны зерттеу, зерделеу, тереңірек үйрену барлығы өздерінің қолдарында. Бұл тарауда біз сендермен анимация туралы жалпылама түсінік қалыптастыратын маңызды сұрақтарға жауап алдық. Ендігі келесі тарауда, келесі біздің видеоларымыз анимацияның жасалу техникасы жайлы болмақ. Атап айтсақ, 12 қағиданың әрқайсысына біз жеке-жеке тоқталып өтетін боламыз. Сондықтан біздің арнамыздан алыстамаңдар. Егер әлі тіркелмеген болсаңдар, тіркеліп қойыңдар. Анимацияға қызығатын барлық достарыңмен бөлісіңдер. Ал біз сендерді келесі біздің тарауда асыға күтетін боламыз.